Ауыл азаматтарының туған өлкесіне әкім болып сайлануына мүмкіндік жасалады. Жұрттың қалауы да осы, себебі жергілікті тұрғындар елді мекеннің мәселесін бес саусағындай біледі. Қазақстанда алдағы уақытта әкімдердің 90%-ы сайланады. Осылайша халықпен жаңаша қатынас орнайды. Мұны мемлекет басшысы айтты. Президент төрағалығымен өткен кеңесте тағы қандай мәселе сөз болды? Қорған Қонысбайұлы жалғастырсын. Мұндай офлайн форматтағы жиындардың өтпегеніне біраз болып еді. Кеңестер онлайн ұйымдастырылып келген, бірақ осы жолы президент үкіметтің басшылық құрамын, облыстардың, қалалардың әкімдерін ақордаға жинады. Себебі елде эпидемиологиялық ахуал күрделеніп барады. Оның үстіне маңызды науқан сайлау тұр. Осы оқиға еліміздің тарихындағы айтулы белес деп айтуға болады. Негізі біз үшін стратегиялық мәні айрықша міндет. Азаматтарымыз тұңғыш рет жергілікті атқарушы биліктің басшысын тікелей сайлау мүмкіндігіне ие болмақ. Біз бұған біртіндеп жоспарлы түрде келдік. Бізде 2013 жылдан бері ауыл әкімдері мәслихаттар арқылы жанама тәсілмен сайланып келген. Содан Қасым Жомарт Тоқаев былтырғы күздегі жолдауында ауыл әкімдерін тікелей сайлау туралы бастама көтерген. Бір жылға жетер жетпес уақыт ішінде бұл жұмыс жүзеге асатын болды. Биылғы мамырда сайлау туралы жаңа заң қабылданды. Енді алдағы уақытта әкімдердің 90%-ын халық тікелей сайлайды. Бұл шағын ауылдар мен ауылдық округтердің, ірі кенттердің және аудандық маңызы бар 50-ден астам қаланың әкімін тұрғындар сайлайды деген сөз. Қазақстан халқының 40%-дан астамы ауылда тұратыны бәрімізге мәлім. Ауыл әкімдерінің сайлауы ең алдымен осы ауыл тұрғындарының мүддесі үшін жасалды. Биыл 800-ге жуық ауыл әкімі алғаш рет тікелей дауыс беру арқылы сайланды. Алдағы сайлау біз жүзеге асырып жатқан саяси реформаларға тың серпін береді деп сенемін. Сондай-ақ тұрғындарды ел басқару және шешім қабылдау үдерісіне тартуға жол ашады. Әлеуметтік сауалнама азаматтардың басым көпшілігі сайлауды қолдап отырғанын көрсеткен. Бұл орайда алдымен жергілікті азаматтардың туған жеріне әкім болуына мүмкіндік жасалмақ. Жұрт өзі таңдаған әкім тұрғылықты жердің басшысы болғанын қалайды. Елдің мүддесін қорғап, мәселесін нақты шеше алатын азаматқа үміт артады. Әр ауылда тұрғындар арасында осы талапқа сай беделді көшбасшылар бар. Сондықтан заң талаптарына сәйкес сайлауға қатысқысы келетін әрбір үміткерге ондай мүмкіндік жасалуға тиіс. Мемлекет басшысы партиялық бәсекені күшейту мәселесіне назар аударды. Партиядан үміт көрсіну мемлекеттің институционалдық тұтастығын бекемдей түседі, әрі саяси үдерістің барынша ашық болуына септігін тигізеді. Осы ретте Қасым Жомарт Тоқаев жергілікті атқарушы биліктің жауапкершілігі жоғары болуы тиіс деді. Мемлекет жаңашыл бастама көтеріп, қандай да бір ауқымды жобаны қолға алады. Бірақ түпкі нәтиже жұмыстың жергілікті жердегі орындалу сапасына байланысты болады. Ауыл әкімдерін сайлау халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру жолындағы маңызды қадам. Себебі олар елмен етене жұмыс істейді. Ауыл басшысының әрбір ісі, әрбір сөзі тұрғындардың әлеуметтік көңіл күйіне әсер етеді. Жасалып жатқан өзгерістерге деген халықтың сеніміне оң ықпалын тигізеді. Елде санитарлық эпидемиологиялық ахуал әлі де күрделі. Қазақстан әлемдік картада жасыл аймақта екен деп босаңсуға болмайды. Себебі кешелі бері естіп жатырмыз, коронавирустың үндістандық түрі бізге де жетті. Осыған байланысты президент санитарлық шектеулердің жиі бұзылып жатқанын және вакциналау қарқыны бәсеңсіп кеткенін айтты. Однако әкімі, похоже, самоустранились от проведения кампании по вакцинации граждан. Әкімдер азаматтарға екпе салу науқанынан шеттеп қалған сияқты. Әлеуметтік нысандардың, бизнес кәсіпорындардың және жалпы елдің экономикасы вакциналаудың сәтті жүргізілуіне тікелей байланысты екенін түсіну керек. Қазір жаппай вакциналау науқаны әкімдер жұмысының ең маңызды міндеттерінің қатарында болуы қажет. Сіздер барынша белсенділік танытып, азаматтарды вакциналау науқанына өздеріңіз жетекшілік етулеріңіз керек. Осы кеңесте мемлекет басшысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы алдын алу жұмыстарын күшейту керек. Былтыр әртүрлі деңгейдегі 7 әкім мен олардың орынбасарлары, сондай-ақ 14 облыстық басқарма басшысы һәм орынбасарлары қылмыстық жауапкершілікке тартылған.
Бұдан бөлек, былтырғы қаңтардан биылғы наурызға дейін қарамағындағы қызметкерлердің жемқорлыққа қатысы болғаны үшін 20 саяси қызметкерге қатысты шара қолданылды. Әкімдер өз аймақтарында жемқорлықтың алдын алу үшін жүйелі жұмыстар жүргізуі тиіс. Я уже говорил, если госслужащие. Бұған дейін айтқанымдай, егер мемлекеттік қызметші бюджет қаржысын жымқыруды немесе пара алып баюды көздемей, шешім қабылдау кезінде қателікке жол берген болса, онда ол қылмыстық жауапкершілікке тартылмауы керек. Әйтпесе, мемлекеттік аппараттың берекесін кетіреміз. Сыбайлас жемқорлыққа саналы түрде барған шенеунік қылмыстық жауапкершілікке тартылуы тиіс. Жиында президент тоқталған және бір мәселе оқыс оқиғалар, өрт және технологиялық апаттар. Мемлекет басшысы төтенше жағдайлардың салдарын жедел жою үшін түбегейлі шаралар қабылдау керек деді. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаев қоғамдық мүлікті бүлдіру, бұзақылық және вандализм сияқты оқиғалардың жиілеп кеткенін атап өтті. На днях в столице пьяный мужчина разбил монитор в лифте. Жуырда елордада мас адам лифтедегі мониторды сындырған үшін оған 14 000 теңге ғана айыппұл салынған. Бұлай болмайды. Мұндай іс-әрекет үшін кемінде 15 тәулікке қамау керек немесе 1 жылға түзету жұмыстарына салу жөнінде жаза кесу қажет. Мұндай жағдайларға мүлдем төзбеу керек. Жеңіл жаза жарамайды. Ал іс жүзінде жазаламау салдары құқық бұзушылық пен қылмыстың одан әрі өршуіне алып келеді. Сондықтан осы мәселе бойынша заң мана қатаңдату керек. Кеңес соңында мемлекет басшысы биыл дәстүрлі форматта өтетін жаңа оқу жылына дайындықты қазірден бастау керек деді. Себебі білеміз, көп төгін білім ордасы бір жылдан астам уақыт толыққанды жұмыс істемеді. Бұл ретте Қасым Жомарт Тоқаев университет, мектеп, балабақшалардың инфрақұрылымын һәм оқытушылар мен тәрбиешілердің штат деңгейін тексеру керектігін атап өтті. Қорған Қонысбайұлы, Рауан Мыңбаев, Алмас Омарғалиев, Искандер Сергалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.